Түркістан облысының Мақталы аудандарында жиын терін науқаны басталды. Ақ алтынның жаңа тұқымын еккен ордабасылық диқандар мол өнім алудан үмітті. Себебі шитті мақта тәжірибелік егін алаңдарында екі есе өнімділікті көрсеткен. Ал бітік шыққан өнімді шашау шығармай жинап алуға Қазагро қаржы акционерлік қоғамы заманауи техникалар ұсынып қолдау көрсетті. Әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджанды тыңдайық. Биыл Мейірбек Батырбектің шаруашылығына тиесілі 723 гектар жерге мақта бітік шықты. Шаруалар егін алқаптарына түрегелінің таңдаулы тұқымын сеуіп ерекше күтім жасады. Нәтижесінде ала жазда еткен еңбек текке кетпеді дейді олар. Мақтаның әр гектарынан 43 центнерден аса өнім алуды жоспарлап отыр. Өзіміздің жерге қолайлысын ішінен егіп жатырмыз. Ол турецкий нелердің сапасы өте жоғары, мировой рынокқа да тартымды. Шаруа қожалық иелері 2009 жылдан бері Қазагро қаржы ұйымымен тиімді шарт жасасып келеді. Нәтижесінде жеңілдетілген бағдарламаны пайдаланып, әмбебап 15 комбайнмен заманауи жабдықтар сатып алды. Жалпы биыл компания тарапы 600-ден аса ауыл шаруашылық техникаларын қаржыландырды. Өткен жылы біз Қазагро қаржы акционерлік қоғамының филиалы, жалпы берілген сумманың несі көлемі 8,6 миллиард теңге болды. Биылғы 2023 жылғы біздің белгіленген жоспарымыз 9,5 миллиард қойылған. Бүгінгі таңға 7,5 миллиард теңге 600-ден астам техникаға келісіп жатырғанбыз. Рамазан Агро мекемесі Ордабасы, Шардара және Сауран аудандарында орналасқан ірілі ұсақты 350 шаруашылықпен екі жақты келісім шарт жасасқан. Мақташылар өз өнімін кәсіпорын зауытына жоғары бағада өткізеді. Түркиядан алынып жатқан ұрықтарды беріп, солардың мақталарын біз өзіміз қабылдап жатырмыз. Жылына 30 мың тонна мақта қабылдауға қауқарлы завод. Заводта шитті мақта қалдықсыз қайта өңделеді. Ақ алтыннан 5 түрлі өнім жасап, дайын тауар түрінде Латвия, Молдова және Түркияға экспортқа шығарылады. Сондай-ақ мақта тұқымы еліміздегі май шығаратын кәсіпорындарға да жөнелтіледі. Нұрсұлтан Мұхамеджан, хабар 24, Түркістан облысы.